Әлеметтік желілер арқылы қайырымдылық шаралары ұйымдастырылып, қаржыға зәру көптеген отбасыға қолдау көрсетілуде. Белсенді еріктілердің көмегімен санаулы күнде миллионға жуық қаржы жиналады. Бұл бастама ел ішінде қолдау тапты. Кейін мәліметтерге сүйенсек, қазақстандықтардың 9% қайырымдылықпен айналысуды жөн көреді. Ой, так рада, что собираемся. Әмірхан Төлебаев анасымен бірге Сеулге жиналуда. Операция жасатуға қажетті 65 мың долларды қазақстандықтармен қатар Америка және Украина азаматтар жинап берген. Корея дәрігерлері баланы аяғынан тік тұрғызуға уәде беруде. Әмірханға гидроцефалия диагнозы қойылған. Бұл пневмонияның асқынған түрі. Екі апта бойы Facebook контактіде қаржыға зәру екендігіміз туралы жазған едім. Операцияға қажетті қаржының басым бөлігі белсенді еріктілердің көмегімен жиналған. Жолға шығардан 3 күн бұрын 45 500 долларды белгісіз меценат баланың есеп шотын аударады. Здравствуйте, меня зовут Айлита. Сейчас я борюсь со своей жизнью. Помогите мне, пожалуйста. Айлитаға ота жасату үшін 90 мың еуро қажет. Халықтың Төлебаевтар отбасына қаржылай қолдау көрсетуі Айлита мен оның жақындарына үміт сыйлады. Ата-анасы Украинада үйін сатып, Астана маңында пәтер жалдап тұрады. Алайда бұл қаржы жеткіліксіз. Бір апта немесе 10 күн сайын ауруханаға түсеміз. Қызымның мұрны ғанап, денесі көгеріп кетеді. Қан құйып дәрілерді еккеннен кейін 10 күнде жүреміз. Мынау Айлитаның дені сау кезіндегі суреті. Дерті сыр бергеннен кейін оған Германияда жілік майына ота жасалған. Операция сәтті өтіп, қыз сауыға бастаған еді. Алайда Қазақстанға келгеннен кейін сы гепатитін жұқтырады. Бұл жолы Айлита мемлекеттік квотаға үміт арта алмайды. Германия дәрігерлері Айлитаның айығып кетеріне 100% кепілдік беріп отыр. Ең бастысы емді тамыздың аяғына дейін бастау қажет. Алайда қажетті қаржы толық жиналған жоқ. Мы едем в Аколь. Там находится психоневрологический дом. Айгүл Омарова 4 баланың анасы. Ол өзге әріптестермен жылына бірнеше рет психоневрологиялық дәрігерлік әлеуметтік мекемелердегі өзге балаларға барып қолдау көрсетіп тұрады. Сырқат балалардың көңілін аулау үшін түрлі ойыншықтар мен бояуларды, тоқуға қажетті жіптерді ала барады. Көңілі жайсаң жүректен еріктілер бір-бірін әлеуметтік желі арқылы тауып күш біріктіруде. Волонтеров становится все больше и больше. Күн сана еріктілер қатары артып келеді. Бұл құптарлық жайт. Еріктілер әлеуметтік желі арқылы талай жанға көмек қолын созды. Түрлі акциялар, қайырымдылық концерттер мен хендмейдтер ұйымдастырып қиналғандарға медеу бола білді. Еріктілердің есебі бойынша 17 миллион Қазақстан халқының ең болмағанда 1% 1000 теңгеден Айлита тапанның есеп шотына аударар болса, жас қызға жаңа өмір сыйлар еді. Гүлмайра Қуатбайқызы, Лилия Шаймарданова, Екатерина Потягина, Әнуар Тәуекелов, Астана, Алматы.